Құрметті көрермендер, назарларыңызға белгілі ақын, көрнекті жазушы Рафаэль Ниязбековтың өлеңдер топтамасын ұсынамын. Көк бөрі жыр ішімде жатыр олып. Жылы самал алдымнан ескен еді, көшті аспанның көзімі кестелері, жазылса да жүректің дерт айығып, жазылмады жүректің есті өлеңі. Дауыс естідіп иттердің абалаған, жүрегімді тырналап жаралаған, шабыт құсым қайда әлгі қанатымен көңілімнің әйнегін сабалаған. Күлкілер де естілмей сыңғырлаған, бұлтты күндей көңілім тұнжыраған. Көк бөрі жыр жұлқынып шығар еді, бір пәле бар ішімде шынжырлаған. Сыртқа атылып шыға алмай алас ұрып, жатыр білем ішімде шамас ұлып. Бағым неге аспасын кім-кімнен де, көк бөрі жыр тусегер баға сырып. Қысастаған мен жаққа аттандырып, кім бөгейді жолыма қақпан құрып, көк бөріге айналып кете берем, көк бөрі жыр ішімде жатқан долып. Көкжал егер болмасам. Көңілінің өзені аққан тұнып, атам мені жүретін мақтан қылып, 5 жасымда төбеге ертіп шыққан, көкжал бөрі астында жатқан олып. Мінгестірмей атына жағалының, құлы болма, деді атам наламыңның. Төбесінде тұрғанда көк бөрі де жатсын деді, астында табаныңның. Қазығында кісінеп ат көлігі, содан бері атамның шат көңілі, табаныңның астында жатсын деді, берілмейтін көкжалда жат өмірі. Ашық ұстап жанының терезесін, өрге жайған бұл атам керегесін, көк бөріні үлгетсе қайсарлыққа, баулығаны емес пе немересін. Майдангерлер аттанып елде жүрген, шырақ аз ба мезгілдің жел өшірген. Қасиетін сіңіріп көк бөрінің, қайран атам бөр етіп мен өсірген. Қызық қуып жүргесін көңілделде, бөріліктің біремін нарқын менде. Қашатыны иттердің тегін емес, төбе менің алыстан көрінгенде. Қасиетін бөрінің ел біледі, рухым қалай тағдырдан жеңіледі. Көкжал егер болмасам, өңкі еттер ұясына тығылып не көреді. Ақ арғымақ түсінде кісінеген. Алыстарға атылған жырым жебе, тасқаліде табаным тірінеме. Арыстан дауыс жігітем күні кеше, шықпай қалған құмығып үнім неге. Көмейіме жұп-жұмыр тасты қылып, жатыр менің ішімде қасқыр ұлып. Қалың елдің ішінде қай кісі кеп, алтын сандық кеудемді ашты қонып. Ауласына кірмеген тай кісінеп, еңселелдің әлі де қайғысы көп. Әрі-сәрі қал кешсе аша қойсын, алтын сандық кеудемді қай кісі кеп. Бірақ жолына қақпан құрып. Көк бөріні ішінде жатқан олып, ұстап алып терсін сыпырмақшы. Қаны пезер қылығын мақтан қылып, дұшпан көздер кесегін лақтырса да, көңілімнің өзені аққан тұнып. Ойда жоқта қаңғысып туған елде, боз далада бағымды қуған менде. Боз көйлекті не өмір кешеді айтшы, боз жусанды жұлқынып жұлған пенде. Қалай ғана марқайсын көңіл өсіп, көз алдында жатсегер өмір көшіп. Атым шабан болсегер жеткіземе, қуған менен бағымды өліп өшіп. Бірақ қашан ер жігіт бақ қумады, бақ қуса да қырында қақ тұнбадым. Анам мені туса да ақын етіп, биелерден мен мінер ат тумадым. Тал бойымда тебінбей күшім ерен, солғын тартып барады сұсым неден. Мүмкін менің мінетім атым шығар, ақ арғымақ түсімде кісінеген. Анам мені көктемде туған едім. Жамандықтың жерімнен көбі көшіп, күннен күнге барады көңіл өсіп. Айдарынан қайтейін желескенді, айдарымнан туғанда өмір есіп. Тұғырыққа тағдырым тірелгенде, күреңітіп ой кешем күрең белде. Арпа ішінде бір бидай секілденіп, қара тобыр ішінде жүрем менде. Ірі мінез жоқ болса іргелелде, қайда барам ішінде жүрмегенде. Жаяу қалсам қайтемін жүрегімді, кісінетіп күреңдей мінбегенде.
Баурайында жетіліп көктөбенің, талай дәурен басымнан өткен менің. Анам мені көктемде туған еді, айналсын деп біріне көктеменің. Мен туғанда мойынын бұрған шығар, намысымды қалғысам бір қамшылар, көгерсін деп тасты да көктем болып, анам мені көктемде туған шығар. Көкжиекті бағып тұрамын. Түнеріп көктен төнетін, қатерге мен бе көнетін, көздерім дүрбі секілді қырымдағаны түгел көретін. Шөкім бұлт көрсе бұғынып, қорқақтан көңіл сұңған, қос қолым қайқы қос қылыш жең қынаптарға сұғылған. Жайқалап өсіп бау-бағым, көк орман болған тау жағым, бес салаларына емес пе, бес салалы жуан саусағым. Тіс қайрағандар тістіге, рухымнан менің күшті ме? Қастарым мүмкін ай шығар, қабағымның біткен үстіне. Биікте жанып шырағым, бұлқынып аққан бұлағым, еш найза тесіп өтпеген қалқаным, қалқан құлағым. Ақ сәуле тарап санамнан, күш-қуат жиған даламнан, бурылы шашым антенна, сыр тартқан барлық қаламнан. Бойымды бедеп бір ағын, ойымды бедеп бір ағын. Күн қалай батар екен деп, көкжиекті бағып тұрамын.